Барлығына сәлем, қалдарыңыз қалай, мектептегі күндеріңіз қалай өтуде? Бүгін сіздермен мен Ақбота, және де бүгін сіздермен мына жерде тұрған сумканы және де мына пеналдарды да толтыратын боламыз. Сол себептен де видеоны жіберіп алмаңыздар. Ең алдымен мен өзімнің сөмкемді көрсете кетейін. Ол осындай кішкентай ғана қара сумка. Осындай артында осындай замогы бар. Және де екі жанында да осындай екі қалташасы бар. Мына жерінде бізде кішкентай ғана осындай замок. Мына жерде де осындай үлкен қалтасы, осындай екі сырмадан тұрады. Іші осындай, және де мына шеті осындай кішкентай ғана қалташасы бар. Және де менде осы екі пенал бар. Осындай, бұл өте кішкентай. Және де менің салатын заттарым көп болғандықтан мен осы үлкенді таңдаймын. Әрі өте әдемі көрінеді. Осы пеналға қазір біз саламыз. Ең алдымен мен осы маркерлерді салғым келіп тұр. Осындай эстетичный маркерлер. Мен розовый және де сары түсін алғым келіп тұр. Салатын боламын пеналыма. Калькулятор, крекерге ұқсайтын пішіні, осыны салғым келіп тұр. Замазка саламыз. Өшіргіш саламын. Осы циркульдің ішінен біз мынадай линейканы аламыз. Бұл жерден біз шығарғышты алатын боламыз. Және де осы екі түсті қаламсапты таңдадым. Осы екеуін саламыз. Жазған соң запасын өшіретін ручканы аламын. Оны ақ түсін таңдадым. Бізде осындай көк және де қара және де қызыл түсі бар. Қаламсапты салатын боламын. Және де осындай қарандаш. Бұның ішіне мен осындай кішкентай ғана стикерді салатын боламын, көк түсті. Және де осындай кітапқа жабыстыруға немесе күнделікке жабыстыруға арналған осындай стикерлерімізді де саламыз. Осымен біздің пеналымызды жинап болдық. Ал келесі кезек біздің сөмкемізге де жетті. Қазір біз салатын боламыз. Ең алдымен біз мына осы кішкентай жеріне, бізге өте қажетті осындай айнаны салатын боламыз. Ал мына жақтарына біз осы жеріне біз осындай стикерлерді саламыз. Менің үнемі өзіммен бірге жүретін осы блокнотымды салатын боламын, кішігірім ғана. Және де осындай вазелин салатын боламын. Және де біз үлкен жеріне, осы жеріне мен осындай резинка салғым келіп тұр. Және де осындай невидимкалар. Ал енді үлкен жеріне біз осындай әп-әдемі блокнотты салатын боламыз. Және де осындай мен мектепке арналған осындай блокнотты алдым. Және де бізде осындай екі сөздік бар. Біреуі қазақша, ағылшынша, орысша сөздік, ал екіншісі ағылшынша, қазақша. Ал мен кішігірім әрі үш тілде бар сөздікті алдым. Оны да ішіне саламыз. Өзімізбен бірге жай дәптерлер аламыз. Общий дәптерлер, пәндік дәптерлер алуымызға болады. Және де осы пеналымды мен мына шетіне салатын боламын. Осы шетіне саламыз. Мына циркульді ішіне салып жібереміз. Де мен сумканың жанына осындай қағаз клейді салатын боламын. Біздің сумкамыз дайын.